Таң яхшы болсын, республика. Таң яхшы болсын, баалы телеқараушылар. Бүгін бізде қонақта халқымыздың арслан юрекли егітлерінің бірісі Рустам Мухадинулы Магомедов. Салам алейкум, Рустам. Алейкум ассалям. Хош келдің. Сау болыңыз. Машалла, Рустам, яңларда сен ақында бек көп елі хабарларды естік. Ноғайда осы газетасын бетлерінде де сен ақында бек елі хабарлар шықтылар, мақалылар. Сондай ол орталық Звезда телеканалында да сен ақында икон телеберуді қарап бек күйезіліндім. Сол мәлеме бүгін сені де шақырдым. Сосы студияға, халқымызға, республикамызға танытпаға, мүлетіміздің сондай егіт ясыларын ақында айтпаға. Рустам, ең алдыма басласақ екен, міне сен қайсы ауылда тудың, қайсы мектепті бітірдің? Балта егіттің ауылында туғаман, ноғайлар балта ауыл деп айтады. Атадан көрген оқ юнар, анадан көрген тон пішер дейді. Сөйткен заманда сенде атаң правосақлау органдарында көп елдер құлық өткен, бүгінде тиесілетін шаюда пенсияда, ем-яшауда сенде яныңа яқын етіп, сосы әскершілік елді сайлағаның енді аңламлы бізге. Атам сөлі пенсионер МВД, анам... Ну, по возрасту пенсия шыққан. Үйде дөрт бала боламыз, бір анадан, бір атадан. Дөрт бала, двоюродныйларымыз. Анасыман атасы қалған заманда со балалардың детский домға кетпесінлер деп, мен анаман атам өзлеріне алғандылар. Сегіз бала болып өскеміз. Қайылды, татым тұрғамыз бір-бірімізге, икон күшкей біледік, әрбіріміз өзіміздің орымызды біліп өскеміз. Сен двоюродныйсың, сен родныйсың деп бірде бізді белген оқылар. Әрбірімізге бірдей, әрбірімізді бірдей қарағанлар. Қайылымызды бес ястың үшеуі военный училищелерді құтылғанлар. Машалла. Ең кішкейіміз бұл құтылып Ростов қаласында құлық өтеді. Ортаншымыз Рязанский воздушно-десантный войскада оқып, Нарафаминск қаласында құлық өтеді. 2008 жылда Ставрополға Ставропольский высший военно-авиационный инженерный училище поступады еткені. 2009 жылда Ставропольский училищеде япқанан соң Воронежский авиационный инженерный университетке көшірділер бізді. Воронежде оқуды құтылып, Челябинске служить етпеге өзлері ерділер. Рустам, айтып осаң ке, міне сен Алла шүкір әскершілік елінде бек көп жоғары етемістерге етіскен адамсың. Міне бүгінгі қайдай өкіметлік сауғаларымен сен беркітілгесің? Ең икон орденім, екі орден, кавалер, двух орденов мужества. Біріншіде 15 жылда алдым, екіншіде бұйыл алғаман. Онан басқа государственный наградаларым бар. Медаль Суворова деп бар, медаль за спасение, медаль за боевые отличия деп бар. Саулай бірге санасаң бар, 20 медаль бар бар. Машалла. Бар, ойымда бар, келісе, үшінші орденмен, мен құлық өтсем, на орнында үшінші орден беріп отырсалар, Герой Россиді бермей керекілер. Аллахтың бұйырғаны бор. Саулығымыз болсын, қаған заты керек түйке. Болса ару, болмаса да ару. Саулық болсын саманға. Машалла. Бар затты Алладан дейдәші. Алла Алладан болып, ялы, сен Россияның бәтірі болып, ен тез осы студияда біз сені хош көріп елуғанын күнді біз көргенде ялы етсін. А сен мені Челябинс қаласында қайды әскерлерді басладың, сәрекетіңді, боршыңды қайырды толтырып басладың? Ең басында мен инженер болып, самолетта Су-24-де құлғы өтіп басладым. 2012 жылда
Липецк қаласында переучиваться етіп, летный должностьқа көштім. Переучиваться еткенен соң мені Новосибирск қаласына иверділер құлық өтпеге. Бірінші құлықларым, ауыр құлықларым қауғаға со Новосибирск қаладан ивергенлер мені. Операцияға бара тұрған заманда мен не заттар ойландың, сен қайда ниетпен бардың онда? Ата-анаң, үйдегілерің қайтып қарады сол жатқа? Онда мен начальник поисково-спасательной парашютно-десантной службы. Ивер атаған заманда мен біледім қайда бар ата-анамызды, но үйдегілерге айтқан жоқпын. Ученеге Монголияға барамыз деп айтпадым қайда бар ата-анамызды. Ну, ойландым, қайтып етік мен құлықлар болса сонда, бірінші қайтам сонда яққа барады. Ну, қорқып, бір жаттан да қорққан жоқпын, Аллаһқа сеніп, соқыралға бардым. Мне айтып отырсаң екен, Рустам, мне бүгінде қайда еді сенің іс орның? Мен летчиклерді шығарамын, збиват етілген летчиклерді сорға ярдам етемен. Бірінші медицинский подготовкада білемен. Летчиклерді збиват еткен болсалар, вертолетпен келіп, сонда бірінші помощь оказываю. Қысқа заман ішінде мен шығармаға керекпен сорды. Бізге атып басламай тұрып, біз летчиклерді алып кетпей керек біз сондан. Мен маңлауыма көрі, сен адамдардың яшауларын өлімнен құтқарасың. Летчиклерді соның санында. Ару, машала, бек икон пайдалы құлық деп санаймын. Неге десе, сен жүрегі таза адам. Сенің қолыңда бек көп зат бар. Аллаға шүкір, машала, сол зат мені бек өктемсітеді, қуандырады. Мені айтып отырсаң екен, сен яшауда еткен сайлауыңа разысың ба? Разымын. Мен адамдарға ярдам етемін. Адамға ярдам етсең, Аллах та ярдам етіп болсын саған. Тағы да бір зат сұрап бас үйетанам, икон сейірді тудыратаны сол, сен бүгінгі Аллаһқа шүкір өзің яс болса да бас дегенше, подполковниктің мәртебесін алғасын. Мен сені сол затпен құтлаймын. Сол бек икон жоғары мәртебе деп санаймын. Емін сол подполковниктің мәртебесін алаяқтан алтын міне құлық басамақларын қайтып өтті. Лейтенант болып, Челябинске служит еттім. Бізде соңғы званияды береділер должностьта тұрсаң. Старший лейтенантың должностьта тұрсаң, саға капитанды беректі олар. Өсік үшін мен көшіп барадым, икон-икон должностьқа көшіп барадым. Новосибирске бардым, Новосибирсктен Екатеринбург. Екатеринбургтан Ростовқа кеттім, Ростовтан сөйле академия поступады еткемен. Аллах бұйырса, генералға ешкім ұшты өсік бұрмыз. Сол зачын академия поступа еткен. Академия болмай, құры подполковник кешкім служит етпеге болағайым. Міне сөйлегі заманға министерство обороныда ең яс подполковник болама мен 31 ясында. Сөйтіп келісті, досрочно заман келмей, бір-екі званияда алғаман. Бұл жалдан үлгері күні бұрын алғасын дей алды ман. Машала перім, ұзатта бек өктемсітеді, бізді қуандырады. Міне айтып осыған кен, сен айтасың, адамдардың яшауларын құтқараман дейсің. Міне өзің самолетта да, әскершілік вертолетта да ұшасың, міне парашютларманда қарғиып оларсыз. Міне соның ақында айтсаң кен, еңіл болам ұсызат тетпеге, қайда ауырлықларыма расасың? Бірінші қайдам қарғысаң, ойланмайсың ол затты. Екінші ойланасың, керегім олса саға сол затын, ойға қарайсың. Мен өзім ойға қарама қорқаманы, мұнда көрінмейді ұжы бір затта. Аллаһқа сені айтқандай қарғисын. Бірінші қайтам,
2013 жылда қарғадым. Бүгінге санасаң 1983 қайтам қарғама парашютпан. Машалла. Ну, қорқасың қарағиықтан алдың сүріні. Қайтып етсең де яша адам басы құлығы өте болса, адам қорқпа керек ондай заттан. Ну, мен құлығым, мен етпе керек пен, мен білемін, мен сол затты етпесем, біреуге де ярдам ет аляқ туман. Бізде болады сондай ситуация, сөйтіп болады, вертолет қоналмайды летчикті шығармаға. Сол заманда біз вертолеттан қарғып, парашютларымызды ашып, летчиктің қасына приземляция етіп, алып кетпе керек біз. Ондан басқа мен өзім инструктор парашютно-десантной подготовкеймін. Мен летчиклерді үйретемін аварийный ситуацияда самолеттан, вертолеттан қарғып үйретемін. Қарғаннан соң саулай ете танзатларын, көкте ете танзатларын мен үйретпе керекпен қайтып, парашютпен управлять етпеге, қайтып приземляция етпеге керегін. Ерге түскеннен соң аштан өлмейік, если адам зат жоқ болса, өзіне ас зат тауып, яшамаға керек затларына үйретемен сол затқа. Сақланғанды Аллах та сақлайды дейді, соға себеп, мен сен айтқандай, адам януар бір зат мекан терек болмаған жерде, адам өзінің жанын сақламаға керек. Бек икон пайдалы, иманәлі құлықты башарасың, Рустам. Бек өктемсейміз, сол затқа сүйінеміз. Енді міне айтып отырсаң, кен құлықпен біргесіне сен өзіңді яшауда, яс заманыңда бір ару яс әйелді түзгесің. Машалла, міне қайсы әйелден, қайсы тұқымнан үйлендіңді? Әйелден неше бала тәрбиелейсің? 2014 жылда Есенейлердің қызларын алдым Балтауылдан. Балтауылды өскемен Балтауылынан алдым. Екі бала бар, қызбан яс, 5 ясында яс, қыз 3 ясында. Мен бірге үйреділер, қайсы қалаға көштемде мен бірге үйреділер. Үйренгенлер ұжы. Қозып айтаман, ноғай қызды алып, өзімде качевник болдым деп. Ашы ясың болса, ол сенің қанатың, дірегің, яғла едіге де егіт болсын, қызың болса, сүйінбеке де патша болсын, әр заманда өзіңе сұрасындар көртірі. Міне енді айтсаң кен, алтыда қайдай мұратларың, ниетлерің бар? Мына баратағанза түсек құтылға шығым, ясларға памат етіп, құтылса Аллаға айтса, ойлан яқпан, келіссе генеральский должностьқа тұрып, генералды алмаға. Ер егіт ел үшін туат дейді. Ер болған ерде бәтір бар дейді. Мінет не өлдерді сол орталық звезда дейін телеканалда сен ақында сол телеберуді, фильмді көріп, бек күйезілендік. Ол зат сөзсізді тек ноғай халқымыз үшін туыл, салы қарашай шекеш республикасы үшін, ем Россия қыралымыз үшін икон өктемлікті тудырады. Халқ танымы әрі көз егітлерін, сол себеплі енді болса сыйлы телеқараушылар, мен сізді шақыраман, сосы ердесіміз Рустам Магомедовтың ақында телеберуді қарама. Человек, совершивший подвиг, точно знает, ради чего стоит жить и за что не страшно умереть. Дважды кавалер Ордена Мужества подполковник Рустам Магомедов на деле доказал, российские военные своих не бросают. Он организовал не один десяток спасательных операций и лично вылетал за ранеными товарищами. Только в нашей программе Рустам впервые встретится с тем, кому спас жизнь на полях специальной военной операции.
Каждый день наши летчики совершают десятки вылетов в зоне СВО, отважно сражаясь с врагом в небе. Однако, если самолет терпит крушение, то на поиски экипажа вылетают те, кто каждый день рискует жизнью ради спасения товарищей. Специальной военной операции были случаи, когда тебе самому непосредственно приходилось вылетать и кого-то спасать? Да, конечно, приходилось, и не раз. Как это было? Когда мы дежурились в положении дежурства в воздухе, нам сказали, что потеряли связь с воздушным судном. Направили в данный район, где потеряли связь. Все, прилетели в район, ну, увидели дым, где горит. Полковник Рустам Магомедов – начальник поисково-спасательной и парашютно-десантной службы ВВС и ПВО. Чтобы познакомиться с нашим героем, мы приехали в Центральный музей военно-воздушных сил. Можешь подробнее рассказать, вот, что входит в твои обязанности? Я всегда летал начальником поисково-спасательной группы. В моей маленькой группе еще фельдшер-спасатель и спасателя. Плюс группа огневого прикрытия. Наша задача эвакуировать им, оказать первую необходимую помощь. Кавалер двух орденов мужества. За его плечами тысячи успешных вылетов. Сейчас он не только сам спасает товарищей, но и координирует поисковые операции. Только летчиков спасаете или приходилось спасать, может быть, кого-то другого? Для нас нет чужих людей. Наши военнослужащие все это наши люди. Мы по возможности оказываем всем первую необходимую помощь. Как только сигнал самолета пропадает с радаров, Рустам должен за считанные минуты продумать ход операции, чтобы не только спасти жизнь летчика, но и сохранить экипаж вертолета. С какими ощущениями ты работаешь, да, вот поступает информация, что там пропал со связи вертолет, да, и ты ведешь вот эту спасательную операцию? Там три члена экипажа, плюс поисково-спасательные группы, ну, порядка 10 человек, ты еще, кроме как летчиков, должен о них думать. Конечно, переживаешь за всех, отправляя нас в задачу. Нам необходимо буквально там до 10 минут спланировать это все, как правильно сделать, чтобы не потерять еще поисково-спасательный вертолет. За пеленой дыма Рустам пытался обнаружить членов экипажа, а там внизу спасателей могли поджидать нацисты. Что вокруг происходило? Был ли обстрел? Да, в ту сторону были прилеты или рядом где-то уже... Вели стрелковое оружие, это из автоматов, пулеметов, прям меньше 500 метров. Мы выполняем все задачи в боевых условиях, выполняем на очень низкой высоте, предельно малой высоте, и высота доходит там до 3-5 метров. Это делается для того, чтобы нас не сбили с переносных зенитных комплексов или с зенитно-ракетных комплексов. Мы прячемся за деревьями, за сопками, за домами. Вот так вот летим в район выполнения задачи. Как говорят, каждый день смерти в глаза смотрим. То есть вы понимаете, что вы летите, вы в любом случае каждый полет – это риск для жизни? Мы уже знаем, что нас там могут сбить, уже нас там ждут. Второй раз туда лететь страшнее. У нас у спасателей девиз, чтобы другие могли жить. А наша задача – спасти чью-то жизнь, рискуя своей жизнью. За считанные часы Рустам должен был найти и эвакуировать двоих тяжелораненых членов экипажа. Каждая минута была на счету. Ну, мы как спасатели выполняем задачу именно в грузовом отсеке. У каждого своя позиция. Я выполнял обычно полеты на МТВ-5. И моя позиция как командира группы возле вот этой большой грузовой двери. Потому что я должен смотреть вот в своем направлении, свой сектор.
А как ты наблюдение проводишь? Из иллюминатора или нет, прям... визуально. Дверь, всегда у нас дверь открыта. И вот визуально я наблюдаю свой сектор. У меня рядом со мной всегда сидит фельдшер-спасатель, которого вот, позиция всегда вот посередине. Со своего сектора обзора Рустам увидел раненого штурмана и отдал приказ сажать вертолет. Приземлился, соответственно, группа огневого прикрытия заняли круговую оборону. Спасатели побежали к потерпевшему, серьезный перелом ноги был. Наложили шину на месте, ввели обезболивающее, на носилки погрузили и донесли до вертолета. Погода резко ухудшилась. Из-за сильного дождя и ветра продолжать поиски второго летчика было опасно. Летчика, командира экипажа именно, не могли найти. Очень плохая видимость была, погода очень сильно ухудшилась. У него, кроме вот, летно-технической формы одежды, на нем ничего не было. До утра не выживет, просто если останется, замерзнет там в поле. Принято было решение эвакуировать его, несмотря на погодные условия. Рустам отдал приказ продолжать поиски, ведь там внизу его товарищ мог замерзнуть или попасть в руки врага. Рустам, сау бол, бүгін келгеніңе, заман тауып, бізге сөзсіз студияға айтқаныңа, өзіңнің ететан, бажаратан сілерің ақында бек пайдалы сілер бажарасын, мен саға алдыда көп еуғар етімістерге ұраймын, ент-ентті ішімраттан дейді, сомыратларың тетесін, шартылардан толпарғанларын сағынаман. Амен болсам, сізбен бүгін сыйлы телеқараушылар аманласамын, келек имадың түйсенбі күніне дейім. Сау болыңыз бізді қарағаныңызға, яқшылықпан қалыңыз.